Қажетті жұмысқа орналасу мүмкіндігін арттырыңыз. Таңда.еңбек порталы сізді онлайн жұмыс жәрмеңкелеріне шақырады. Кез келген уақытта Қазақстанның барлық өңірлерінде жәрмеңкелерді өткізу кестесін қараңыз және сіз үшін ең жақсы нұсқаны таңдаңыз. Бос орындар жәрмеңкелеріне қатысу үшін қазір тіркеліңіз. Жәрмеңке алаңында көптеген кәсіпорындар әртүрлі салаларда жұмыс ұсынады. Компаниялар туралы ақпаратты қараңыз. Егжей тегжейлі қарастырыңыз. Түйіндемені жіберу бос орындар жәрмеңкесі өтетін күні ашылады. Жәрмеңкеде жұмыс берушіге онлайн чатта жұмыс туралы сізді қызықтыратын сұрақ қойыңыз және нақты уақыт режимінде жауап алыңыз. Түйіндемеңізді бірнеше жұмыс берушіге жіберіңіз. Олар жәрмеңке аяқталғаннан кейін де қаралады. Сіздің барлық түйіндемелеріңіз таңда.еңбек сайтында жеке кабинетіңізде сақталады және сіз әрқашан бос орындар жәрмеңкелеріне қатысуға дайын боласыз. Түйіндемені қалай жазу керек және бейне сұхбатқа қалай дайындалуға болатыны туралы, сондай-ақ басқа кеңестерді порталдан таба аласыз. Жұмыс іздеушілер мен жұмыс берушілер үшін таңда.еңбекте онлайн бос орындар жәрмеңкелеріне қатысу тегін. Онлайн жәрмеңкеге қатысу өте оңай. Сізге тек компьютер немесе ұялы телефон қажет. Егер сіз бейне сұхбатқа қатысуды жоспарласаңыз, интернет және веб камера керек.